Түркістан облысының Түлкібас ауданында қайғылы оқиға орын алды. Онда 49 жастағы әйел газға уланып қайтыс болды. Дәрігерлер оқиға туралы аудандық газ мекемесіне хабарлаған. Шақыру орнына жеткен жедел топ газ құрылғыларын орнатудағы техникалық шарттардың өрескел бұзылғанын анықтады. Жуынатын бөлмеде ағынды су жылытқышы бар, алайда оның мұржасы болмаған. Болжам бойынша газ бөлмені бірте-бірте толтырып ауаны улаған. Мамандар лездік су жылытқыштың алдындағы газ шүмегін жауып мөрледі. Қайғылы оқиғаның мән-жайы анықталуда. Прокуратура Самара-Шымкент тас жолында адам өлімімен аяқталатын жол-көлік оқиғаларының көбею себебін атады. Бірқатар ірі апаттар тізбегі жолдың қызметінің салғырттығынан болып отыр. Кезекті қайғылы оқиғадан кейін прокуратура мәлімдеме жасады. Қадағалаушы ведомствоның мәліметінше өткен жылдың өзінде Самара-Шымкент тас жолында болған жол апатынан 118 адам қаза тапқан. Оның 15-і балалар. Бірнеше күн бұрын тас жолда болған жол апатынан Өзбекстанның 8 азамат қаза тапқан болатын. Ал өткен жылдың 90 айында дәл сол республикалық жолда микроавтобус пен жүк көлігі бетпе-бет соқтығысқан. Онда 11-ші сынып екі оқушысы мен ауыл мектебінің мұғалімі қайтыс болды. Олар пәндік олимпиадаға бара жатқан. Прокурорлардың мәліметінше 2023 жылы облыста жол-көлік оқиғаларының 205-ке жуық өсуі тіркеліп, бүгінде бұл үрдіс жалғасуда. Мәселен, биылғы жылдың басынан бері 100-ге жуық апат орын алып, 28 адам қаза тапқан. Прокуратура болып жатқан оқиғалардың себебін атады. Бірнеше рет Қазавтожол жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне Самара-Шымкент тас жолындағы шұңқырларды жөндеу жұмыстарын жүргізу туралы нұсқау берілді. Қазавтожол жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің берген жауабына сәйкес жол жамылғысын жөндеу жұмыстарын жүргізу арқылы жол жабынындағы ақаулар жойылған, алайда оқиға орнында жүргізілген тексеру кемшіліктердің іс жүзінде жойылмағанын анықтады. Жол-көлік оқиғаларының негізгі себебі облыс жолдарының қанағаттанарлықсыз жағдайы. Батыс өңірді оңтүстік өңірмен байланыстыратын жолдың мүшкіл жағдайда екені баршаға белгілі, алайда Қазақстан Республикасы көлік министрлігі жолдардың жағдайы дайына тиісті көңіл бөлмей отыр. Еліміздің солтүстігі мен батысы су тасқынымен күресіп жатса, Шымкент жаңбыр кезінде судың астында қалып отыр. Бұл кадрларды Шымкентте Темірлан тасжолының бойында куәгерлер түсірген. Жаңбыр кезінде көліктердің қозғалуы қиындайды, сондықтан мегаполис тұрғындары қаладағы ирригация мәселесінің шешімін көп жылдан бері сұрап келеді. Шымкенттік полицейлер толға қысқан әйелге көмектесті. Қала көшелерінің бірінде кезекшілік кезінде патрульдік полиция қызметкерлеріне жүргізуші жүгінген. Оның әйелінің толғағы басталып, тезірек перзентханаға жеткізу керек болған. Босанатын әйел мінген көлік сиренасы бар полиция көлігімен бірге кептелістерді айналып өтіп, санаулы минуттарда медициналық мекемеге жетті. Шымкентте полицейлер арықта қалып қойған итті ажалдан аман алып қалды. Инспекторлар иттің арықтағы тар құбырдан шығуға тырысып жатқанын байқаған. Тәртіп сақшылары итті жалаң қолмен босатып алмақ болған, бірақ ол ырылдап өзі босатуға мүмкіндік бермеген. Жергілікті тұрғындар полицейлерге көмектесетін құралдар беріп, ит босатылды. Тәртіп сақшылары иттің есінде тауып, онымен түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Шымкент қаласы Еңбекші ауданының полиция қызметкерлері тұрғындарды алаяқтардың әрекетінен хабардар етуде. Сауда орталықтар мен көпқабатты үйлердің аулаларында құтқарушылар алаяқтықтың ең танымал әдістері мен олардың айласына түсіп қалмау туралы ақпараттық парақшалар таратуда. Жыл басынан бері Ішкі істер министрлігі криминалдық полиция қызметкерлері іздеуде жүрген 633 қылмыскерді ұстады. Оның ішінде 17 кісі өлтіруші, 15 ұры, 9 қарақшы, 7 бопсалаушы және 35 есірткі қылмыскері бар. ТМД елдерінің аумағында мемлекетаралық іздестіру туралы келісімді іске асыру шеңберінде Ішкі істер министрліктері тұрақты негізде жедел профилактикалық және іздестіру шараларын жүргізеді. Осылайша жыл басынан бері 6 іздеу тобы басқа елдерге жіберілді. Оның ішінде 3-еуі Ресейге, 2-еуі Қырғызстанға, 1-еуі Өзбекстанға. Еліміздің аумағына Өзбекстан Республикасынан 2 топ келді. Сонымен қатар қылмыскерлерді ұстауда Интерполдың мүмкіндіктері кеңінен қолданылады. Қазақстаннан тыс жерде барлығы 38 күдікті ұсталды, оның 19-ы алыс шетелдері. Түркия, Испания, АҚШ, Швеция, Чехия, Біріккен араб әмірліктері және Польша сияқты елдерді ұсталды. Сонымен қатар көршілес елдер Ресей, Қырғызстан және Грузия мен Өзбекстанда 19 ұсталды. Шетелдік әріптестер үшін еліміздің аумағында қазақстандық полицейлер іздеуде жүрген 150 қылмыскерлерді ұстады. Ресей Федерациясы бойынша 92, Өзбекстан 30, Қырғызстан 16, Тәжікстан 8, Армения 3 және Әзербайжан бойынша 1. Әрі көлемде ақша ұрлаған үшін іздеуде жүрген қылмыскер Біріккен араб әмірліктерінен экстрадицияланды. 2010 жылы Алматы қаласындағы банктердің бірінде ол алаяқтық жолмен 294 миллион теңге сомадан несие алып жымқырған. Ер адам қазір қамауда. Сонымен қатар жыл басынан бері республиканың криминалдық полиция қызметкерлері іс-түссіз жоғалған 259 адамның мекен жайын анықтады.